Бүгінде Алматы облысында сақтандырылған халық саны 1 миллион 200 мыңнан асады. Ал сақтандырылмаған тұрғындар көрсеткіші шамамен 350 мың. Күн санап мәмістің тиімділігін көріп, сақтандыру мәртебесін алып жатқан азаматтар қатары толығып келеді. Елімізде бұл жүйе аясында диагностикалық жаңа емдеу тәсілдері артуда. Бұл туралы қордың Алматы облыстық филиалының директоры Қапшағай автобус паркі серіктестігінің ұжымымен кездесу барысында айтты. Денсаулық сақтау мекемесіне науқастың көңілі толмаған жағдайда қандай әрекеттер жасау қажеттігі мен тегін дәрі-дәрмекті алу жолы түсіндірілді. Сондай-ақ тұрғындардан түсетін арыз шағымдарды азайту, халықты сақтандыру мәртебесі туралы дәрі-дәрмекпен қамтылу, алдағы мәміс жүйесіндегі өзгерістер мен қаржыландыру тақырыптарына кеңінен тоқталды. Адам да жұмысқа кіріп жатқан жігіттер бар бізде. Шай, екі ай істеп, олар қазір медицинасын ала алмайды. Ақасы біз қазір ғана біліп отырмыз, алдағы 4 айын, 6 айын төліп, қалғанын біз төлесек те, ол медицинаны тегін больницаға барып, ауруханаға барып, тегін пайдалануға болады екенін, ол қазір мен біліп отырмын. Қалай бүгінгі таңда өздерінің сақтандыру мәртебесін тексеруге болатындығы, өздерінің қай айларда, өткен айларда жарналар аттарына түсті ма, жұмыс берушілер тарапынан, өздерінің тарапынан осыны қалай анықтауға болатыны туралы бүгін біраз әңгімелер жүргіздік. Осы жүйе енгізілгелі бері денсаулық сақтау саласында енгізіліп жатқан жаңа медициналық көмектің түрлері туралы айтылды. Міне осы медициналық көмектің түрлерін қанша қымбат болса да сақтандырылған азаматтардың ала алатындығын біз осы қызметкерлерге түсіндік.